Әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер. Бүгінде оңтүстік Орал акционерлік қоғамына қарасты Петропавл желілік өндірістік диспетчерлік станциясында 20 еңбек әулеті жұмыс істейді. Солардың бірімен арнамыздың түсірілім тобы кездесті. Сюжетке назар аударайық. Сергей Шадрин еліміздің мұнай құбыры саласында 37 жылдан бері жұмыс істейді. Еңбек жолы Петропавл желілік өндірістік диспетчерлік станциясымен тікелей байланысты. Мұнда жалынды жас жігіт оқуын аяқтай сала орналасыпты. Бастапқы кезеңде сорғы машинисі болып тер төккен екен. Бүгінде Сергей Геннадьевич технологиялық және механикалық жабдықтарға қызмет көрсету учаскісінің бастығы. На ОПД из Петропавловск я прибыл в 84 году. После... Мен 1984 жылы Челябі индустриялық техникумын аяқтап, жолдама бойынша Петропавл желілік өндірістік диспетчерлік станциясына келдім. Содан бері осында жұмыс істейм. Қызметім өзіме ұнайды. Станциядағы қызу шаруа бір сәтке де тоқтамайды. Сергей Шадриннің міндеті жұмыс барысын қалтқысыз қадағалау, білген түйгенін кейінгі буынға үйрету. Өз ісінің жілігін шағып, майын ішкен қызметкер талай жастың білікті маман болып қалыптасуына септесіпті. Әке көрген оқ жонар демекші, көптің арасында өзінің балалары да бар. Отец работал долгое время. Әкем ұзақ жылдардан бері осы жерде жұмыс істейді. Жұмысына бала күнімнен қызығып өстім. Наталья Козина мұнай өнімдерін айдау станциясының операторы. Ол Асқар Тау әкесімен бірге 17 жылдан бері жұмыс істейді. Я пришла сюда оператором товарным. Осындағы еңбек жолымды тауар операторы болып бастадым. Содан кейін мені мұнай өнімдерін айдау станциясының операторы етіп ауыстырды. Менің ойымша, кез келген адам мұнай газ саласында қызметіне сүйіспеншілікпен қарағандықтан ғана еңбек етеді. Михаил Шадринде әкесінің жолын қуды. Ол да қазір осы жерде жұмыс істейді. Ответственность, естественно, есть, то, что отец уже работает более 30 лет. Әрине, жауапкершілікті сезінем. Әкем осы жерде ұзақ жылдардан бері абыройлы жұмыс істегендіктен соған теңесуге тырысам. Оның атына кір келтірмеуге тырысам. Айта кеткен жөн, бүгінде Петропавл станциясында Шадриндер жанұясынан бөлек 20 еңбек әулеті жұмыс істейді. Оларға оңтүстік Орал акционерлік қоғамынан қолдау көрсетіледі. Еңбектері әрдайым жоғары бағаланады. Мәселен, отын энергетика кешенін дамытуға қосқан зор үлесі үшін Сергей Шадрин Ресей Федерациясы энергетика министрлігінің алғыс хатымен марапатталды. Изменения, в общем-то, большие произошли на станции за это время. Станция 37 жылдың ішінде қатты өзгерді. Мысалы, 2005 жылғы сорғы агрегаттары толығымен ауыстырылды. Ғимараттар жөнделді. Қазір барлығының жағдайы жақсы деуге болады. Магистральдық сорғыға автоматты жүйе енгізілді. Қазір резервуарларды, құбырларды ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Тындыратын шаруа әлі де жетерлік. Дана Сәлімқызы, Байболат Култанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.